Қызметте табысқа жетіп, отбасының ұйытқысы болған әйелдер Шымкентте бас қосты. Шырайлы қалада тұңғыш рет ұйымдастырылған «Сен қыз-келіншектер» форумы «Өзіңе, отбасыңа, еліңе сен». Сенің қолыңдан бәрі келет деген ойды жастарға жеткізуді көздеп отыр. Тұшымды ой пайымды пікір айтылып, үздіктер ойын ортаға салған бас қосудың әлқисасын Мегаполис мері бастап берді. Өйткені көктем жаңару мен өсіп өнудің әсемдік пен әдемліктің жылылық пен шаттықтың жаршысы. Ал өмірдің әрінде, нәрінде кіргізетін тіршілікке мән беретін абзал жандар бұл әйелдер қауымы. Отбасыларыңызға амандық, істеріңізге мол табыс және бақ-береке тілейміз. Сен бірінші қазақстандық жас әйелдер форумы Шымкенттен бастау алды. Қоғамның сан саласында қызмет етіп жүрген арулар мен форум спикерлерін қала әкімі құттықтап, жас әйелдерді өмірде табысқа жетуге ұмтылдыруды көздеген ауқымды шара басталды. Форум спикерлерінің қатарында кино индустрия, өнер, медиа, сән әлемі, басқару және кәсіпкерлік саласындағы көшбасшы әйелдер бар. Форум барысында өнерден үлкен өмірге жол тапқан қазақтың қыз жібегі көргені және түйгенімен бөлісті. Өз кезегінде өткен ғасыр мен жаңа заманның қыздарына қатысты ойын білдірді. Жастар болсын, орта буын болсын, жиналып, бір-бірімізбен ақылдасып дегенде бір ойларымызды айтып, осы жастар, олардың болашағы, өмірлері алда ғой. Өнердің жолы алғаннан кейін, олар ары қарай бітіргеннен кейін балаларға тәрбие береді. А ол тәрбие дұрыста беру үшін жалпы қыздарымыз өте жақсы. Жастарымыз өте ақылды, ойлы, көп оқитын балалар, білетін балалар. Қазақ қыздарымыз өте әдемі, сұлу. Бірақ қазір өмір енді тұрмайды ғой бір орында. Алға, алға деп. Сондықтан олардың көзқарастары да сәл бөлек, ойлары да бөлек. Жалпы неге десе олардың қазір информация теледидар арқылы, телефон арқылы, кітап арқылы көп алады. Но бірақ бәрібір олардың тәрбиесі, сол ата-аналардың берген тәрбиесі өте, мен ойлаймын, өте жақсы. Сен форумының міндеті әйелдердің алға қойған мақсаттарына жетудегі әлеуетін толықтай ашуға көмектесу. Сонымен қатар, олардың өзара танысып, тәжірибе алмасуына қолайлы алаң ұсыну. Түрлі жастағы, әр қилы саладағы арулардың бір ортаға топтасып, әңгімелесуі, тәжірибе алмасуы жеке тұрғыдан және шығармашылық дамуға сеп болады дейді Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі. Әзір қоғамда әйел қыздар ең басты орында деп есептеймін, өте белсенді қоғамдағы әр салада біздің қазақ қыздарының қайсарлығы, білімділігі, біліктілігі үлкен орын алып келеді. Сондықтан әрине әйел адам ол бейбітшілік, әйел адам ол бір шаңырақтың ұйытқысы. Былай айтқанда қоғамда анасыз, әйелдерсіз ол өмір емес. Сондықтан да осындай форумдар жиі болып тұру керек. Өйткені қазақ қыздарының қазіргі болмысына, мына қоғамдағы орнын өзін табуға осындай белсенді апаларымыз, қоғам қайраткерлері, әр салада жүрген өз ісінің мамандары, мен ойлаймын, біздің болашақ жас аналарға, қыздарымызға тәрбиелік маңызы бар, маңызы зор осындай форум жиі өтіп тұру керек деп ойлаймын. Өмірде үш нұр бар дейді. Бірі Алланың нұры, екінші күннің нұры, үшінші ананың нұры дейді. Сондықтан бүгінгі келіп жеткен мынау аналар мерекесіне біздің барлық аналарымызды, ақ жаулықты аналарымызды жер ана деп бекір айтпайды ғой. Сондықтан табиғаттың басы да, мынау адамзаттың басы да анамен байналысы. Сондықтан мынау халықаралық аналар мерекесі құтты болсын деген береді. Әйел үшін ең маңыздысы жүрек тыныштығы деген форумның модераторы өз ойымен бөлісіп, көрерменді мерекемен құттықтады. Аталған форум Қазақстандағы жас әйелдердің дамуына қолдау көрсету бағытындағы нақты қадам боларына, жас әйелдердің өз күші мен мүмкіндіктеріне деген сенімін нығайтатынына
көмектеседі дейді ұйымдастырушылар. Негізі әйелдерге арналған әйелдердің қатысуымен өтетін форумдар тек қана 8 наурыз қарсаңында ғана емес, жыл 12 ай белгілі бір мерзіммен жүйелі түрде өтіп отырса өте жақсы болар еді. Менің бұл ойым, ұсынысым. Мұндай форумдардың пайдалы тұсы. Көп жағдайда біз спикерлер үшін барамыз. Қандай да бір форумға барсақ, өзімізге бір нәрсені үйренсек деп барамыз. Өзімізге бір қызық тәжірибені естісек деп барамыз. Сол себепті бүгін әкімнің ұйымдастыруымен өтіп жатқан бұл форумның да ерекшелігі сол саясаттағы әйелдер. Байқап отырсаңыздар, биыл жалпы осы сайлау науқанында біз өте көп нәзік жандыларды көріп отырмыз. Бұл дегеніміз бәрінің бірдей саяси амбициясы кеше ғана оянды деген сөз емес. Бұл дегеніміз ол бізде бар. Бұл мүмкіндік. Бұл жаңа Қазақстанда осындай мүмкіндік беріліп жатыр. Және де сол мүмкіндікті біздің жастарымыз, біздің нәзік жандыларымыз өзін бағын сынап көріп жатыр. Құрметті Айғақ телеарнасының көрермендері, құрметті ханымдар, апалар, әпкелер, сіңілер, арулар. Енді ең бірінші кезекте әйел заты үшін маңыздысы ол жүрегінің тыныштығы. Ол баласының денінің саулығы. Отбасының бақыт берекесі. Әйел отбасы деп үнемі өзін соңғы кезекке қоя береді кейде. Денсаулықтарыңызды күтіңіздер. Жүректеріңіз тыныш болсын, уайымдарыңыз аз болсын. Бақытты сәттеріңіз көп болсын. Біз естеліктермен өмір сүреміз. Осындай естелік мәңгілік жандарыңызда қалатындай. Қуанышты сәттеріңіз молынан болсын. Нәзік жандыларға серпін әкелген форум мұнымен тоқтамайды. Алдағы уақытта жалғасын тауып, бүгінгі жиында белсенді болған үздіктер шетелге барып, шеберлік сыныптарына қатысатын болады. Арайлым Әпсағат, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.